Amin sözünü işten aytуу meselesi жалыптыны. Amin sözü meselen ilgeri vaqtda ulamaların arasında qaysı abzal деген suraqtar болады edi. Қазіргі күнде qaysı дұрыс деген suraqtar qo'yilib жатыр. Sahih Buxariyda kelgan hadisda Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadi: "İza qala al-imam va la-zalin faqulu amin" dedi. Eğer imam ve la-zalin dese sizler amin deb aytinglar dedi. Fa inna man wafaqa ta'minahu ta'min al-malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dambihi. Өйткені kimning amin dewi, періштелердің amin dewine say kelетін болса, оның өткен күнәсі кешіріледі dedi. Осы жерде, осы hadisте biz aminді дауыстап айтыңдар деген сөзді көрмей жатырмыз. إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين dedi. إذا قال الإمام آمين جهرا فقولوا آمين جهرا деген сөз айтқан жоқ бұл жерде Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Егер имам аминді дауыстап айтса, сендер де аминді дауыстап айтыңдар деген сөз жоқ бұл жерде. Керісінше бұл жерде егер имам غير المغضوب عليهم ولا الضالين деген сөзді айтса, сендер амин деп айтыңдар деді. Бірақ фақулу амин дегенде дауыстап деген сөз келген жоқ. Екінші hadis Sahih Müslim'de gelgen Abu Musa Aş'ari radıyallahu anhu rivayet ettiği hadiste "İnna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutabana" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizge hutba okuttu dedi. Ve bayyana lana sünnetena dedi. Bizge sünnetli bayan kıldı dedi. Ve allamana salatena bizge namaz öğretti dedi. Sümme kal keyin aytı dedi. İza sallaytum fa aqimu suffakum dedi. Eğer namaz okusanızlar saplarınızı tegiz kılыңыздар dedi. Sümme liyavma ahadukum dedi. Keyin biriniz imamlıkka ötsün dedi. Sol imamlıkka ötken adam İza kabbara fakabbiru dedi. Eğer sol imamlıkka ötken adam takbir aytsa Allahu Akbar dese sendер Allahu Akbar dеңдер dedi. Eğer biz o жерде Allahu Akbar деген сөзді дауыстап айтпаймыз. Құрметті жамағат, біз осы хадистің осы жеріне біз назарымызды аударайық. Әсіресе анау аминді дауыстап айтатын жігіттер назарын аударсын. Бұларда біріншіден олармен сөйлессеңіз, біз жахилміз ғой, іліміміз жоқ дейді. Жахил болсаң, сен ілімің бар адамды тыңдасайшы. Оларға айтсаң, осы дәлелдерді айтсаң, біз оны түсінбейміз ғой дейді. Бізде ілім жоқ қой, біз жахилміз ғой дейді. Жахил болсаң, онда нағып сен Абу Ханифаны қателесті деп жүрсің сен. Бүкіл мұсылмандар ұлы имам деген адамды. Жахил адам өзін жахил деген білгеннен кейін білім бар адамдарға ілесуі керек қой ол. Осы жерде сол жігіттер, мәселен өздерін сәләфиміз дейтін жігіттер мешітке келген кезде құлақтары наушник тығып отырады. Өздері бір аллама сияқты. Немесе Құран оқып, Құран тыңдап отырады. Уағыз тыңдамайды. Соң кейін барып сыртқа шығып алып, мынау мазхабпен оқитындар, мазхабпен оқиды, біз сүннатпен оқимыз дейді. Мен оларға айтамын, келіңдер отырайық, көрейік, кім сүннатпен оқып жатыр? Сендер ме? Жоқ, мазхабпен оқып жатқандар сүннатпен оқып жатыр ма? Жоқ, сендер жай ғана біз сүннатпен оқып жатырмыз деп дағуа айтатын болсаңдар, дәлелсіз айтқан сөздерің сүнна бола ма сендердің? Жоқ, дәлелмен айтқан мазхабпен оқып жатқандардың амалы сүннат бола ма? Мынау келтіріп жатқан хадистер осы хадистер олардың. Бірақ бұл хадистерде біз дауыстап айтты дегенді көрмей жатырмыз. Бәлкім бір хадистің басында бұлар іштен айтуда батыр да, соңында дауыстап айтуда батыр. Қалай ол тура келеді ол? İza kabbara fakabbiru dedi. Eğer takbir etse takbir aytыңдар dedi. Ve iza qala imam ve la-dalin faqulu amin dedi. Eğer imam ve la-dalin dese sendер amin dеңдер dedi. Бірақ сендер amin деңдер дегенде дауыстап amin деңдер деген жоқ. Yücübkumullah, Allah sizlerin dualarınızı kabul etti dedi. Kur'an'da Allah subhanahu wa ta'ala aytadi. Bizning Hanafi mazhabı dalillerini aytayapti. Mana екеуі de bizga dalil bo'ladi. Buxoriy degan hadisda, Sahih Müslim degan hadisda aminni ishdan aytuga dalil bo'ladi, sirtdan aytuga dalil bo'lmaydi. Endi bizlarning birinchi olgan so'zimiz Qur'onning oyati kalimasi. Qur'onda Allah subhanahu wa ta'ala aytadi: "Ud'u robbakum tadarruan va khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin." Sizlar Rabblaringizga duo qilgan kezlaringizda жалбарынып іштей дуа қылыңыздар дейді. Amin деген сөз дуа. Amin деген сөздің мағынасы бұл араб тіліндегі сөз емес біріншіден. Екіншіден amin деген сөздің мағынасы араб тілінде истәжеп біздің дуамызды қабыл ет дегені болады. Қандай дуамызды? Біздер айтамыз: "Ихдинас сиротал мустақим" дейміз. Бізді тура жолға бастаған дейміз. Сиротал лазина ан'амта алейхим. Ол сондай тура жол, сен оларға нығмет қылып берген тура жолың. Кімдерге? Пайғамбарға, пайғамбардың асхабтарына, салих пенделеріңе. Міне соларға сен өзің нығмет қылып берген тура жолыңа бізді бастаған. Бірақ біздерді сенің ашу заңа жолыққандардың жолына бастама. Олар кімдер? Олар яһудилер және яһудилер сияқты білген біліміне амал қылмайтындар. Олар далин және адасқандардың жолынан бізді сақтаған.
Адасқандар кімдер олар десе, адасқандар олар насаралар. Оларда білім жоқ, амалы көп. Қазіргі біздердің өздерін сәләфиміз деп жүрген жастардың көбінде білім жоқ. Сол үшін біздер әмин дейміз. Әмин дегенде бұл не деген? Біздердің осы дұғаларымыз қабілет деген. Біздерді тура жолға баста, сен өзің нығмет қылып берген кісілердің тура жолы. Сол жолға баста. Біздерді сенің ашу заңа жолыққандардың жолына бастама. Біздерді адасқандардың жолына бастама. Құрметті жамағат, құрметті бауырлар. Мәселен, біз қазір Ханафи мазхабының міне дәлелдерін келтіріп беріп отырмыз. Осындай дәлелдер келгеннен кейін де топ-топқа бөлінетіндерді Алла Тағала қайтарады. Өте қатты азаппен азаптаймын дейді. Құранда Алла Субхану ва Тағала айтады: "Вала такуну калладина тафаррaqu вахталафу мин ба'ди ма жа'ахумул байинат ва улаика лахум азабун азим" дейді. Өздеріне анық дәлелдер келгеннен кейін топ-топқа бөлінетін, қарамайшылыққа баратын, таласып тартысатындардың жолында солар сияқты болмаңыздар дейді. Міне олар үшін үлкен азап бар дейді. Ағайындар, егер біз айтып атқан сөзіміз Құран хадисте жоқ болса, алмаңыз оны. Бірақ Құран хадистен болған дәлел тұрған кезде неге біз бөлініп басқа жолға түсеміз?